Хабарыңыз бар, осы жылдың 29 март сәнесінде президент Шавкат Мирзиёев басшылығында жасыл мақан жойбары шеңберінде бәхәрге егіс маусымын шүркемлестіру һәм шығындыларды басқаруды жетілістіру бойынша видеоселектор мәжілісі өткерілген еді. Онда мемлекет басшысы тарапынан вазипалар һәм көрсетпелер белгілеп берілді. Мәселен, менің бағым жойбарын іске түсіруде бюджетте назерде тұтылған 50 миллиард сум ажыратылуы, оның нәтижесінде 444 жасыл бақ һәм 160 жәмиетшілік парклері шүлкемлестірілуі назерде тұтылған. Яғни, осы жылдың бәхәр маусымының өзінде жасыл мақан жойбары шеңберінде 125 миллион түп нәл егу белгіленді. Әлбетте, республикамыздың барлық аймақтарында бұл жойбары шеңберінде терек нәлдерін егу істері басталып жіберілді. Бізді қоршаған орталықтың, атырапымыздың абадаласқан жасыл аймақларға айлануы, еліміздің көркіне көрк қосу менен бірге, экологиялық жағдайдың жақсылануында өзінің ұнамды тәсірін тигізуі менен ахметілі. Солықтан да Шымбай районында әр жылы бәхәр һәм күз маусымдарында абадаластыру, терек нәлдердің егу жұмыстарына айрықша әтібар қаратылып, биылғы жылы да бұл бағдардағы жұмыстар барлық орларда алып барылмақта. Жасыл мақан лажлары сектор басшыларының басламасы менен барлық орларда басланып, бұл жұмыстарға өздерінің қалеуі менен әрбір мекеме қарқана, әрбір шаңырақ үлесін қосуға әрекет етпекте. Әсіресе бұл жұмыстардың талапқа сай алып барылуында район жастары белсенділік етпекте. Жақында міне осындай қайырлы іске өздерінің үлестерін қосу мақсатында Бердақ атындағы Қаралпақ мемлекеттік университеті жәмәті һәм жастардан түзілген топар ағзалары районда болды. Олар Шымбай факультеті атырапын, сондай-ақ районның басқа да орларының абадаласуына, терек нәлдердің егілуіне өздерінің үлестерін қосты. Құрметті президентіміздің басшылығы мен жасыл мақан акциясы шеңберінде Бердақ атындағы Қаралпақ мемлекеттік университеті Шымбай факультеті жастары өз қалауыменен атырапымызды абадаластыру, көкөлемізді араластыру жұмыстарын алып бармақта. Міне маусым басынан біздер осы күнге шейін 3 мыңнан артық нәл ектік. Бұл егілген нәлдер біздерге һәм тазалығымызға, һәм де біздердің өздеріміздің дем алып отырған таза ауа алуымызға қызмет етеді. Сондай-ақ университет атырапында бұндай абадаластыру һәм көкөлемізді араластыру жұмыстарын біз елі дауым етеміз. Бүгін бүкіл республикамыз көлемінде өткеріп отырған жасыл мақан акциясында қатынасып отырмыз. Бүгін міне университетіміздің белсенді студенттерімен Шымбай районындағы Шымбай факультетіне келіп өз көмегімізді беріп отырмыз. Бұнда біздер бүгін міне абадаластыру жұмыстарын алып барып отырмыз. Терек нәлдерін егіп отырмыз, салмаларды тазалап отырмыз. Барлық жастарды осындай абадаластыру жұмыстарына белсене қатынасуға шақырып қаламын. Іләс шеңберінде әмелге асырылып отырған бұндай қайырлы істер бізден соң келешек әулетке абат мәкен қалдыруда, экологиялық тұрақтылықтың сақталуында үлкен ахметке ие.